Қайырлы таң, Хабар 24 арнасында жаңалықтар уақыты, студияда Қуаныш Асанқызы. Экзитполдың алғашқы қорытындылары жарияланды. Евразиялық интеграция институты еліміздің 17 облысы мен Астана, Алматы және Шымкент қалаларында сауалнама жүргізген. Оған 30 мың сайлаушы қатысты. Оның қорытындысы бойынша респонденттердің 53,46% Аманат партиясына дауыс берген. Ауыл халықтық демократиялық патриоттық партиясын сайлаушылардың 10,52% таңдаған. Ал республика болса 8,90% дауыс жинаған. Азаматтардың 6,25% Қазақстан халық партиясына, сайлаушылардың 3,22% Байтақ жасылдар партиясын таңдаған. Ақжол демократиялық партиясы болса 7,87% дауыс жинаған. Сондай-ақ жалпыұлттық социал-демократиялық партиясы 5,31% сайлаушылардың таңдауына іліккен. Ал дауыс беруге қатысқандардың 4,47% бәріне қарсымын деп таңдау жасаған. Айта кету керек, сайлаудың нақты қорытындысын орталық сайлау комиссиясы 7 күн ішінде жариялайтын болады. Ал демократия институты ғылыми зерттеу қауымдастығының мәліметі бойынша таңертеңнен бері 300 сайлау учаскесінде сауалнама жүргізілді. Оған барлығы 12 мың сайлаушы қатысты. Экзитпол қорытындысы бойынша респонденттердің 53,33% Аманат партиясына дауыс берген. 11,26% Ауыл партиясын таңдаған. Республика партиясы 8,33% дауыс жинады. Ал Қазақстан халық демократиясы 6,93%. Сондай Қазақстанның Байтақ жасылдар партиясы 2,51% дауыс, Ақжол партиясы сайлаушылардың 8,87% жалпыұлттық социал-демократиялық партиясы 5,12% дауыс жинады. Қазақстан тарихында тұңғыш рет 6 партия парламентке өтті. Олар сайлаушылардың 5%-дан астам дауысын жинады. Аманат партиясының төрағасы Ерлан Қошанов осылай деді. Ол партияластарын сайлаудағы жеңісімен құттықтап, алдағы жұмыста сәттілік тіледі. Аманатқа сенім артқан халыққа алғыс айтты. Үгіт-насихат барысында 4 миллионнан астам адамды қамтыған, 40 мыңнан астам іс-шара өткізген. Бүгін біз жеңістің байрағын желбіреттік. Бүгін әділ әрі өте әдемі жеңіс болды деп мен есептеймін. Таза тең бәсекеде жеңіске жеттік. Алты партия енді ғой. Бізде өзі Қазақстан тарихында тұңғыш рет алты партия еніп отыр. 5%-ды өтіп. Сондықтан бұл деген үлкен жаңалық біздің мемлекетіміздің тарихындағы үлкен жаңалық. Ең бастысы бұл жеңіс президент реформаларына деген халықтың сенімі. Экзитпол қорытындысы бойынша сайлауда 10-11%-ке дейін дауыс жинаған Ауыл халықтық демократиялық патриоттық партиясының төрағасы Әли Бектаев өз әріптестерін құттықтады. Саяси ұйым өкілдері алдын ала жарияланған нәтижеге көңілі толатынын білдіріп, сайлауға жеткілікті дауыс жинаған және қатысқан өзге де партияларға сәттілік тіледі. Айта кеткен жөн, партиялық тізіммен парламент мәжілісіне 25 кандидат ұсынылып жатыр. Халық өзінің таңдауын жасады. Біздің Ауыл партиясына дауыс берген азаматтардың барлығына рахмет айтқымыз келеді. Ауыл партиясының бұл жетістігі ең біріншіден президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың бастамасымен жүргізіліп атқан конституциялық реформалардың бір көрінісі, әсіресе мынау жаңа Қазақстандағы әділеттіліктің бір көрінісі болды деп айтуымызға болады. Экзитпол нәтижесі бойынша Республика партиясы 8,33%-тен 9%-ке дейін дауыс жинады. Сөйтіп алдын ала қорытынды бойынша республикалықтар 3-ші орынға табан тіреді. Партия жетекшілері барша жақтастарға алғыс білдіріп, алдағы уақытта қызу жұмысқа кірісетіндерін айтты. Әрине де біздің талабымыз ол кем дегенде 2-ші орын болды. Бірақ былай қарасақ, біздің тіркелгенімізге 2 ағай 18-ші қаңтарда біздің партиямыз тіркелді. Бүгін 19-ші наурыз, сол 2 ай 1 күннің ішінде осы жетістікке келгеніміз өте жақсы көрсеткіш. Біріншіден бүкіл біздің жақтастарға үлкен рахмет, мың алғыс. Біздің шынайы жұмыс 20-ші наурыздан басталады.
Экзитпол дерегінше Қазақстан халық партиясы парламентте қалады. Саяси бірлестік мәжіліске өтетін межені бағындырды. Бұған дейін бұл партияның мүддесін төменгі палатада 10 депутат қорғаған еді. Ал осы жолы партия фракциясына қанша орын бұйыратыны сайлаудың соңғы нәтижесінен кейін белгілі болады. Жалпы халық партиясы атынан мәжіліс сайлауында 60-тан астам кандидат бақ сынады. Экзитпол туралы айтты. Он нәтижесін біз естідік. Президент Тоқаев саяси реформаны бастаған. Он нәтижесін біз бүгін көріп отырмыз. Жалғыз мандаттық округтен жүздеген кандидаттар шықты. Мәжіліске де шықты. Ол үлкен жеңіс деп ойлаймын. Және екі партия келді. Олар да өз үлесін қосайын деп тұр. Мына біздің саяси өмірге. Экзитпол нәтижесі бойынша Байтақ жасылдары партиясына сауалнамаға жауап бергендердің 2,17%-нен 3,22% дауыс берген. Астанадағы бас штабта партия жетекшісі партияластарына, табиғат жанашырлары мен барша жақтастарына алғыс білдіріп, осы бағыттағы жұмысын бұдан кейін де жалғастыра беретін жеткізді. Партия атынан мәжіліс сайлауына 18 кандидат қатысқан болатын. Құрметті қазақстандықтар, қолдаушылар, және партияластар, мемлекет басшысы бастамашылық еткен саяси реформаның арқасында біз табиғат жанашырларды біріктіре отырып Байтақ жасылдар партиясын құрдық. Осы саяси науқан кезде біз 500-ге жуық ұсынысты өзіміздің жоспарымызға қостық. Соңғы экзитполдың ақпаратына байланысты біз өзіміздің жұмысымызды тоқтатпаймыз, мәжіліс парламентіне өтпесек те ары қарай жұмысымызды жалғастыра береміз. Ақ жол партиясы 7,87%-ден 9%-ға дейін жеке қабылдау жинады. Осылайша саяси ұйым 4-ші орыннан көрінді. Мәжіліс депутаттығына 65 кандидат ұсынылған еді. Экзитпол қорытындысын ақ жолдықтар сайлауалды штабында тыңдады. Сайлаушыларға алғыстарын айтып, әріптестеріне сәттілік деді. Мен алмен барша ақжолдықтарды және де бізді қолдаған сайлаушыларды бұл қазір жариялаған нәтижемен құттықтаймын. Бұл үлкен нәтиже. Расында да біз міне осы науқан үстінде талай жұмысты атқардық. Барша аймақтарды аралап шығып, бір жұдырықтай, бір атаның баласындай мына өзіміздің жұмысымызды көрсетуге тырыстық. Ең алдымен тіпті өзіміздің мемлекет басшымызды Қасым Кемелұлының құттықтағым келеді. Себебі осы сайлау арқылы біз мына былтырғы жылы бастаған конституциялық реформасының не дейміз, нәтижесі емес, жаңа кезеңіне келіп отырмыз. Орталық сайлау комиссиясының хабарлауынша, елдің басым бөлігінде сайлаушылардың жартысынан көбі таңдау жасады. Тізімге енгізілген азаматтардың 54,19% бюллетен алған. Осы саяси науқанда Қызылорда облысының тұрғындары белсенді болды. Өңірде сайлаушылардың 67,21% дауыс берген. Одан кейінгі орында 65,25% бен солтүстік Қазақстан, Жамбыл облысы тұрғындарының 65,21% дауыс беру құқығын іске асырған. Еліміздегі өткен сайлау барысы туралы әріптесім Бекзат Аманов айтып береді. Міне, халқымыз ел тарихындағы тағы бір маңызды сайлауды өткерді. Қалың қараша ұзын ұрғасы 10,000-нан аса сайлау учаскесінде дауыс беріп, болашағын таңдады. Таң құлан иек берген сәттен ақ дұданың қазаны қайнай бастады. Нәтижесінде күні бойы электораттың жартысынан астамы өз даусын берді. Бұл 6,521,000 адам. Сайлаудың әділ өтуін 41 мемлекет пен 12 халықаралық ұйымнан 700-ден астам байқаушы бақылады. Бұл жолғы сайлаудың ерекшелігі өзіне өзі ұсыну арқылы түсіп атқан кандидаттардың белсенділігінен де байқалады. Кейбір жерде бәріне қарсымын дегенде дауысты таңдадым. Мұндай мүмкіндік берілгені бізді қуантады. Осындай таңдау мүмкіндігінің көбеюі арқылы біз демократияға қадам басамыз деп есептеймін. Тұңғыш ашылған, биыл ашылған екі жаңа партия қосылып жатыр. Яғни осы жылы басқа сайлауларға қарағанда шынымен
ерекше бір сезім өзімде бар. Өзіме қатысты болса, жастардың арасында жаңа бір толқын пайда болған өзім сезіп тұрмыз, жан жақты даму керек. Жаңа көз қарасты талап ететін салалардың бірі ол білім саласы әрине, денсаулық сақтау, мәдениет саласынан спорт болсын, барлық салалар даму керек. Бүгінгі саяси науқан аралас жүйе бойынша өтті. Сарапшылар сайлаудың басты артықшылығы осы дейді. Халық партияға ғана емес, жеке азаматтарға да дауыс беру мүмкіндігіне ие болды. Енді мәжіліске 98 депутаттың 29-ы мажоритарлық жүйемен келеді. Сондай-ақ әйелдер, жастар және ерекше мұқтаждық бар адамдар үшін қарастырылған 30% квота партиялық тізім мен мандаттардың бөлінісі кезінде сақталады. Өз-өзін ұсынған кандидаттардың ең басты бірінші қадамы ол өздері белсенді саясатқа қатысып, өздері нақты шешімдер қабылдап, бұның алдында тек қана мысалы партияның тізімі бойынша өтетін болса, бұдан кейін енді өздері тікелей саяси құрылымдарда, саяси билік құрылымдарында белсенді атсасып, жергілікті деңгейде халықтың мәселелерін шешуге толыққанды күш-жігер салады деген ең негізгі бір ерекшелігі болса керек. Бұл демократиялық жағынан да дұрыс нәрсе, өйткені бұл халықтың саяси белсенділігін арттырады. Қазір байқасаңыздар, бұрынғы сайлау басқа сайлауларға қарағанда қазір сайлауға дауыс берушілерді көптеп келіп жатқанын көруге болады. Өйткені үлкен бәсекелестік бар. Үгіт-насихат кезінде көптеген жаңағы сайланушылар өздерінің үгіт-насихаттарын бұрынғы қарағанда әлдеқайда белсендірек жүргізді. Әрине бұл қоғам үшін, қоғам даму үшін, саяси даму үшін үлкен қажет дүние. Сайлау кезінде 25 заң бұзушылық тіркелді. Өзге адамдардың бюллетенін өткізіп, біреуге дауыс беруге талпынғандар ұсталды. Заң баршаға ортақ, тәртіпке бағынбаған сайлау комиссияларының мүшелері де, заң бұзушы тұлғалар да жазаланады. Сондай-ақ сайлау учаскелерінен 57 азамат шығарылды. Олар комиссия мүшелерінің жұмысына кедергі жасаған, учаскеде бейне түсірілім жүргізіп, дөрекі мінез құлық көрсеткен. Өзін ұсынған қазір тізімді нен барлығын қарап отырсақ, жастар өте көп. Бұл қуантады жастардың осындай мемлекетке қызмет етуге деген құштарлығын көрген кезде бұл қуантады. Жаңағы кезінде Мағжан Жұмабаев атамыздың сөзі ұран болып қалып кетті ғой, мен жастарға сенемін деген сияқты. Осы сөз жүзеге асып жатыр деп ойлаймын. Осылайша кезекті сайлау аяқталды. Бұл жолы партиялар арасындағы тартысқа да, мәжіліс депутаттығынан дәмелі азаматтардың арасындағы бәсекеге де куә болдық. Кандидаттар бір ай бойы белсенді болды. Енді осы бетінен таймай, сөзінен тайқымай сайлаушыларға үйіп төккен уәдесін орындау қалды. Қалың қараша содан үмітті, уақыт көрсетер. Бекзат Аманов, Ербол Дайыров, Хабар 24. Өзбекстанда тұрақты және уақытша негізде тұратын отандастарымыздың 93% дауыс берді. Консулдық тізімдегі 419 адам парламенттік сайлауға қатысып, ерекше белсенділігімен көзге түсті. Учаскелік комиссияда ТМД парламентаралық ассамблеясы ұйымының байқаушысы жұмыс істеді. Ол науқан кезінде еш заң бұзушылық тіркелмегенін айтты. Жалпы сырт елдегі отандастарымыз тек партиялар арасында таңдау жасады. Бірі бизнеспен айналса, енді бірі сауықтыру орнында ем алып жүр. Жеке және туристік мақсатта келгендер де бар. Әз наурызбен тұспа-тұс келген саяси науқан мерекелік дастарханды өтпеді. Қазақстандықтарды Наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Сайлауға Өзбекстан Республикасындағы Қазақстан елшілігіне келіп, сайлауға дауыс беріп және Өзбекстандағы қазақтар атынан екі мемлекеттің достығы үшін қазақша, өзбекше ұлттық бешбармақ және сумаляк дастархандарын жайып атсалысып тұрмыз. Сайлау кезінде 25 заң бұзу дерегі тіркелді. Қазіргі уақытқа дейін 15 тұлға 3 бап бойынша әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Қалғандарын жауапқа тарту шаралары жүріп жатыр. Бұл туралы бас прокуратурасының басқарма басшысы Азамат Сарғазин брифинг кезінде мәлімдеді. Заң бұзушылықтың басым көпшілігі Алматы мен солтүстік Қазақстан облыстарында анықталып отыр. Жалпы сайлау күні прокуратураға сайлауға қатысты 66 өтініш түскен. Оның басым көпшілігі заңсыз үгіт жұмыстарын жүргізуге қатысты. Алматы облысында 8, солтүстік Қазақстан облысында 5, Ақтөбе, Жетісу, Шығыс Қазақстан облыстарында 2-ден, Алматы мен Шымкент қалаларында және Ақтөбе, Батыс Қазақстан, Павлодар, Түркістан облыстарында 1-ден. Олардың ішінен 15 бойынша құқық бұзушылар әкімшілік жауаптылыққа тартылды.
Сонда яқсайлау учаскелерінде заңға қайшы әрекет еткен 57 азамат анықталды. Олардың дені Астана қаласында. Елордада 21 тұлға комиссия мүшелерінің жұмысына кедергі жасаған. Бейне түсірілім жүргізіп, дөрекі мінез құлық көрсеткен. Бұған дейін әкімшілік полиция комитеті Алматы, Жетісу және Шығыс Қазақстан облыстарында бюллетендерді бүлдірудің 3 дерегі тіркелгендігін. Ал Ұлытау, Алматы және Шығыс Қазақстан облыстарында 4 азамат сайлау учаскесіне мас күйде келгендігін мәлімдеген болатын. Өзгеде тақырыптарға ойсақ, Ұлытау облыстық көпсалалы ауруханасында бинокулярлық офтальмоскоп пайдалануға берілді. Аталған құрылғы шала туған нәрестелерді жиі кездесетін ретинопатия дертін анықтайды. Осыған дейін өңір тұрғындары сәбиін офтальмологиялық скринингтен өткізу үшін Астана мен Алматыға баратын. Медициналық аппарат Қазақстан халқына қорының қаржысына сатып алынды. Қоғамдық қор дәл осындай құрылғыны еліміздегі 30-ға тарта емдеу мекемесіне сыйға тартты. Себебі соңғы жылдары шала туылған сәби артып келеді. Тек өткен жылдың өзінде 30 мыңға жуғана ай күніне жетпей босаныпты. Ал Ұлытау облысы бойынша жыл басынан бері 38 нәресте мерзімнен ерте дүниеге келген. Олардың барлығы жаңа аппараттың көмегімен скринингтен өткізілді. Офтальмоскоп арқылы уақытында дер кезінде балаларды туылғаннан кейін 2 аптадан бастап көздің яғни тор қабықты тексере бастаймыз. И постоянно динамикада қарап отырамыз. Соған байланысты ретинопатияның сатыларын анықтаймыз и уақытында дер кезінде соқырлықтың алдын аламыз. Астана мен Бейжің арасындағы әуе рейсі жаңартылды. Алғашқы ұшаққа 110 адам билет алған. Бұл рейс аптасына бір рет қатынайды. Жазда әуе қатынасы көбейеді деген жоспар бар. Естеріңізге сала кетейік, Қазақстан мен Қытай астаналарының арасындағы әуе рейсі 2020 жылдың наурызында пандемияға байланысты тоқтатылған болатын. Бүгінде жалпы екі елдің арасына аптасына 11 рейс бар. Коронавирусқа дейін олардың саны 30-дан көп болатын. Сондай-ақ визалық шектеулерді алу бойынша келіссөз жүріп жатыр. Сегодня мы рады встречать наших пассажиров. Бүгін Бейжің Астана рейсінің жолаушыларын құшақ жая қарсы алып тұрмыз. 2020 жылдың 4-ші наурызына дейін аптасына 4 рет қатынаған болатын. Қытай азаматтарының әртүрлі елдерге саяхаттау ережелеріне енгізілген соңғы өзгерістер бойынша Қазақстан туристер ұшып бара алатын елдер тізіміне енді. Наурыздың аяғынан бастап Бейжің Алматы Бейжің рейстерінің саны көбейеді. Парижде қоқыс көбейді. Себебі шаһарда коммуналдық қызмет өкілдері зейнеткерлік реформаға қарсы ереуілге қосылған. Салдарынан қала көшелері жиналмай қоқыс үйіліп қалған. Полиция болса қызметкерлерді күштеп жұмыс істетуге талпынған, бірақ ереуілшілер наразылықты жалғастырып жатыр. Парижде күн сайын 1000 тонна қоқыс жиналады дейді мамандар. Сауд Арабиясында ірі түйе жарысы өтіп жатыр. Сайысқа 40 бура қатысуда. Шара 4 күнге жалғасады. Бас бәйге 7,5 миллион доллар. Сайыстың жалпы сыйлық қоры 21 миллион доллар. Шара Медина провинциясындағы Әлула алқабында ұйымдастырылып отыр. Жергілікті билік аймаққа осылайша туристерді тартпақ ниетте. Бұл елеулі оқиға. Бұған дейін біздің өңірде мұндай жарыс ұйымдастырылмаған. Өте қуаныштымыз. Жүлдеге керемет сыйлықтар қойылған. Кеудемізді мақтаныш сезімі кернейді. Елена Рыбакина тұңғыш рет Индиан Уэльс турнирінің жеңімпазы атанды. Қазақстандық теннисші финалда Беларусь Арина Сабаленконың осал тұсын тауып Австралия ашық біріншілігінде өткен есесін қайтарды. Есеп 7-6, 6-4. Мастер санатындағы жарыстың мәртебесі жоғары. Осы жеңістен кейін Рыбакина әлемдік рейтингте 7-ші сатыға көтерледі. 23 жастағы жерлесіміз ақыштағы турнирден 570,4 миллион теңге қомақты сыйақыда алады. Елорда мен 11 өңірде дауылды ескерту жарияланды. Синоптиктердің болжауынша Шығыс Қазақстан, Абай, Ақмола және Қарағанды облыстарында сырғыма жүреді. Желдің екпіні секундына 20 метрге дейін жетеді. Ал Қостанай мен Жамбыл өңірлерін тұман басады. Бұдан бөлек синоптиктер Алматы облысында қар көшкіні жүру қаупі бар екендігін айтуда. Осы атқа ақпараттар легі осындай, келесі эфирде жүздескенше.